Бастық ақпарат арнасы жұмысын жалғастырады. Студияда Марал Байғара, қайырлы күн. Алдымен аңдатпа. Вакцинаның үшінші дозасын кімге, қашан, қалай салу керек? Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы өзінің нұсқауын айтты. Әлемде мұнай қымбаттады, ал теңге неге нығаймайды? Экономика жаңалықтарында айтамыз. Байланыс саясынан тыс жерде. Батыс Қазақстанда интернет игілігін айтпағанда, әлі күнге ұялы байланысқа қосылмаған ауылдар бар. Елде өткен тәулікте коронавирустан 25, пневмониядан 11 адам көз жұмды. Ал 1499 адам індет ілмегіне ілінді. Басым бөлігі Нұр-Сұлтан қаласында. Бас шаһарда бір күн ішінде 271 жағдай расталды. Алматыда 238, Павлодар облысында 155, солтүстік Қазақстанда 122 дерек тіркелді. Ал пандемия басталғалы бері сырқаттанғандардың жалпы саны 907 000-нан асты. Соның 54 000-ға жуығы қазіргі таңда ем қабылдап жатыр. Дәрігерлердің хабарлауынша 200-ге тарта науқастың жағдайы аса ауыр, 128 науқас өкпені жасанды желдету аппаратына қосылған. Осы қауіпті кеселге қарсы вакцинаны елде 6 900 000-нан аса адам толықтай алған, ал 7 884 798 адам бірінші дозасын салдырды. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы иммунитеті әлсіреген адамдарға коронавирусқа қарсы үшінші доза егуге кеңес берді. Себебі бұл санаттағы азаматтарға жұқпалы дертке қарсы екі доза аз болып, олар коронавирустың ауыр түріне шалдығуы мүмкін. Ұйым сарапшылары сондай Қытайдың Синовак пен Синофарм компанияларының екпесін алған қарттарға да үшінші доза салуға шақырды. Бірақ сарапшылар бустерлі дозаны халыққа жаппай салуды ұсынудан алшақ. Мамандар мәселені қарашаның 11 күні кеңірек талқыламақ. Ал ресми дерекке қарағанда қазірге дейін әлемде коронавирусқа қарсы 3,5 миллиард доза екпе салыныпты. Бірақ вакциналау біркелкі жүріп жатқан жоқ, дейді мамандар. Бізде екпенің бөлінуіне қатысты теңсіздік мәселесі өршіп барады. Соның салдарынан вирустың жаңа штамдары пайда болып, миллиондаған адамның өміріне қауіп төніп тұр. Денсаулық сақтау саласынан бөлек, бұл экономикаға да кері әсер етеді. Екпедегі теңсіздіктің материалдық шығыны триллиондаған долларға дейін жетуі мүмкін. Билік дағдарысты еңсеру үшін инвестициялар көлемін арттыруы қажет. Алайда қазір көп ел оның орнына қарыздарын өтеу жағымен бас қатыруға мәжбүр. AstraZeneca компаниясы коронавирусқа қарсы ем әрі профилактика ретінде қолданылатын әлемдегі алғашқы препарат жасап шығарды. Жаңа дәрі вакцина алған, бірақ иммунитетінде қажетті деңгейде антидене қалыптаспаған азаматтарды қорғауға арналған. Препарат аурудың ұшығына жол бермей, өлім қаупін әлдеқайда азайтатын көрінеді. Осыған байланысты AstraZeneca ақыштың азық-түлік және дәрі-дәрмекті бақылау басқармасынан дәріні қолдануға рұқсат беруін сұрады. Ұлыбританияда коронавируспен сырқаттанған жағдай ауыр науқастардың 5-тен бірі вакцина алмаған жүкті әйелдер. Бұл осы елдің денсаулық сақтау жөніндегі ұлттық қызметі келтірген дерек. Сондықтан бала күтіп жүрген қыз-келіншектердің мейлінше тезірек вакцина алуына жағдай жасау керек, дейді дәрігерлер. Әйтпесе вирус жұқтырып алған әйелдер мерзімінен бұрын босануы мүмкін екен. Ал бүгінге дейін британ халқының шамамен 70% ковидке қарсы вакцина қабылдаған. Бразилия президентін футболдан ел чемпионатының ойына өткізбей қойды. Өйткені оның коронавирусқа қарсы вакцина салдырғанын растайтын құжат болмаған. Көпшілік Жайыр Болсонарудың індеттің қаупын жете бағаламайды деп сынайды. Өйткені ол коронавирус жай ғана тұмау дегеннен таймай, қатаң карантин енгізуге қарсы болған. Сөйте келе өзі былтыр індет ілмегіне ілінді. Ал Бразилия қазір вирустан көз жұмғандар саны бойынша әлемде екінші орында тұр. Мұнда қатерлі дерттен 600 000 адам қайтыс болды. Нарықта қара алтын қымбаттап келеді. Кеше сауда-саттық кезінде оның құны 2018 жылдан бері алғаш рет 84 ақш долларына жетті. Оған не себеп? Бұл төл теңгеге қалай әсер етеді? Экономикалық шоушымыз Талғатбек Әбдіғожа тарқатады. Ә
Армысыздар, кеше Лондондағы АИС биржасында 99 айында жеткізілетін бренд маркалы мұнайдың барелі 84 доллар 32 центке дейін көтерілді. Алдыңғы күнмен салыстырғанда 2 долларға жуық қымбаттаған, ал қараша айында жеткізілетін WTI маркасы 81 доллар 66 барелге барады. Сарапшылар бағаның өсіміне әлемде экономикалық белсенділіктің артуымен байланыстырады. Сондай-ақ Еуропа мен Азиядағы энергетикалық дағдарыс себеп. Мұнда газ бен көмір қымбаттап жатыр. Әрине, ОПЕК кешіріңіздер, әрине, бастысы ОПЕК елдерінің шешімі. Олар қара алтын өндірісін көбейтпеу туралы келісімді тағы да ұзартты. Мұнай қымбаттады, енді теңге неге мізбақпай тұр? Көпті толғандырған сұраққа ұлттық банк төрағасының орынбасары Әлия Молдабекова жауап берді. Оның айтуынша, қыркүйекте әлемнің дамыған елдері қаржы саясатын қатаңдатуға көше бастады. Бұл қаржы нарығында доллардың нығаюына әсер етті. АқШ-тың қазыналық облигацияларының табысы артып, дамушы елдердің валютасы құнсызданды. Қазір мұнай қымбаттағанымен экономикасы шикізатқа тәуелді дамушы елдердің валютасы нығая алмай тұр. Оның үстіне ішкі нарықта АқШ долларына деген сұраныс жоғары. Мәселен, 9 айда банктердің биржадан айына орта есеппен 2,6 миллиард доллар сатып алып отырған. Бұл да теңгені әлсіретті. Оның үстіне қазанның басында алтын валюта қоры бір айда 1,2 миллиард долларға, ұлттық қордың валюталық активтері 1,9 миллиард долларға азайған. Қаржы нарығындағы осы жағдайлар төл валютамыздың нығаюына мүмкіндік бермей тұр. Әлемдік нарықта биткоин тағы қымбаттады. Дүйсенбі күні бір криптовалютаның құны 57 мың ақш долларынан асты. Осылайша мамыр айындағы құнына 5 айдан кейін қайта көтерілді. CoinMarketCap порталының мәліметіне қарағанда қазан айы басталғалы биткоин 30%-ке қымбаттады, яғни 43 мыңнан 57 мыңға жетті. Жалпы биыл 1-ші 90-да биткоиннің құны 2 есе көтерілді. Сәуірде рекордты жаңартып, алғаш рет 65 мың долларға дейін жуықтаған еді. Бірақ мамырда қайта құлдырап 37 мыңға түсіп қалды. Қазір тағы да көтеріліп келеді. Қазақстан Қытайға сатылатын тауарды контейнер арқылы тасымалдауға көшеді. Елдің индустрия және инфрақұрылымдық даму министрлігі арнайы бағдарлама жасап жатыр. Бұл туралы комитет төрағасының орынбасары мәлімдеді. Қазір Қытай билігі Қазақстаннан ашық вагон немесе қаппен барған тауарды кіргізбей қойды. Нәтижесінде шекара маңында астық тиелген 1270 вагон қаңтарылып тұр. Оның 397-сі бидай, 422 вагоны арпа, 220-сы күнбағыс және 140 вагоны ұн. Бұл вагондардың шекара асатынына ешкім кепілдік бермейді. Қытай шекарашылары коронавирус туралы таралуы бәсеңдесе, барлығын бұрынғы қалыпқа келет деп сендіреді, бірақ іс жүзінде әрекет жоқ. Шілде айында контейнерге тиелген 1000 тонна астық Қытайға өткен болатын, сондықтан жергілікті билік контейнермен тасымалдауға көшкен кәсіпкерлерге қолдау жасамақшы. Министрлік Қазақстан темір жолымен бірлесе отырып, осы контейнеризацияның бойынша болжам жасап, 22 жылдың 3-ші 90-нан бастап Қазақстан Республикасында контейнерлерді өндіруді ұйымдастыру бойынша жол картасы бекітілді. Жол картасы бойынша жыл сайын 2 миллион тоннаға дейін жүкті контейнермен тасымалдау қарастырылған. Кәсіпкерлерге ынталандыру мақсатында мемлекеттен жаңағындай проценттік төлемдерін төлеп беру сияқты сондай шаралар осы жол картасы арқылы қарастырып отырмыз. Қазақстан Иран Ислам Республикасымен сауда қатынасын кеңейтпек. 2021 жылдың 8 айында қос мемлекет 318 миллион ақш долларға сауда жасады. Оның 218 миллионына Қазақстан тауар сатқан. Негізінен арпа, бидай, рапс майы, қой мен ешкі еті және мыс пен катодтар, қара темір экспортталған. Ал бұл елден жаңғақ түрлері, құрма, інжір, жүзім және стириол полимерлері, керамикалық плиталар импортталған. Сондай-ақ, былтыр парсы елінің инвесторлары Қазақстан экономикасына 4,13 миллион доллар қаржы салды. Енді осы әріптестікті кеңейту жолдары қарастырылып жатыр. Қос мемлекетті Қазақстан, Түркменстан, Иран темір жолы байланыстырады. Бұл жол Иран тауарының Ресей мен Қытай нарығына шығуына, ал Қазақстанның парсы шығанағына жетуіне мүмкіндік береді. Сондықтан отандық кәсіпкерлер Тегеранға арнайы барып, сауда экономикалық келіссөздер жүргізеді. Бизнес форумға Иран тарапынан 100-ден астам кәсіпорын қатысады. Әзірге айтарым осы. Әзірге айтарым осы. Келесі эфирде жүздескенше.
Батыс Қазақстан облысындағы екінші шежін ауылында ұялы байлан шелісі нашар, ал интернет атымен жоқ. Тұрғындардың алыс жақыннан хабар алысуы қиын. Жергілікті билік бұл мәселені жыл сайын шешуге уәде бергенімен әзірге нәтиже жоқ. Ержан Азаматов, екінші шежін ауылында туу өскен, балалық шағы өткен елді мекеннен кеткісі де жоқ. Қазір өзі алты бала тәрбиелеп отыр. Ауылда ұялы байланыс әзір ұстайды, оның өзі кейде жоғалып кететін көрінеді. Ал интернет мүлде жоқ. Жапандағы жалғыз үйде хабар ошарсыз отырамыз деп қынжылады отағасы. Тек қана сол интернетпен связь болмаса, басқасы бәрі жақсы. Жұмыс бәрі бар. Телефонмен сөйлесу үшін бізге приходится неге шығуға, перекрестікке бару керек трассаға. Где-то бір шақырымдай жер ғой. Обещание берді ғой бәріне. Айтылды, бірақ та енді пока әлі жоқ қой. Екінші шежін ауылы Тасқала ауданының орталығынан 50 шақырымдай жерде орналасқан. Мұнда 1300-ге жуық адам тұрады. Елді мекенге сапалы ауыз су мен газ желісі тартылған. Тек ұялы байланыс тұрмыс сапасын көлегейлеп тұр. Мектеп қана талшықты оптикалық желімен қамтылған. Карантин күшейтілген кезде балаларды қашықтан оқыту мүмкін болмады. Ал індет тағы өршіген жағдайда не боларын білім беру бөлімінің басшысы былай болжады. Бізде білім лен портал бар, сосын білім бук бар программалар. Білім букте бәрі ана сабақтары бар, солмен шығамыз. Ауылдық округ әкімінің айтуынша, ұялы байланыс пен интернет желісін орнату бағытында оператормен келіссөз жүргізіліп жатқан көрінеді. Биылғы жылы осы мәселені көтеріп, облыс әкімі жұмыс сапармен осында келген болатын. Сол кезде интернет мәселесі бойынша жауапты мамандар осында келіп, бәрі айтып осы жылдың аяғына дейін осы ауылды интернетпен қамтимыз деген деп уәде беріп, облыс әкімінің бақылауында тұр қазір осы мәселе. Ауданға қарасты Мереке ауылында да интернет ұстамайды. Жергілікті билік бұл елді мекенді сапалы байланыс желісімен қамту үшін қандай тәсіл қолданылатынын да әлі нақтыламаған. Келіссөздер жүргізілуде, жаңағыдай қандай тәсілмен жаңағыдай ауыл тұрғындарын қамтамасыз етеміз деген. Бірақ та әлі де бұл мәресіне жеткен жоқ. Болашақта анықтайтын боламыз. Тәсілдері көп. Жаңағыдай сымды байланыс, кабельді байланыспен орнатуға болады, немесе WiMAX дейді, жаңағыдай жаңа технологиялар бар, сымсыз байланыс. Жобаны жүзеге асыру деген ол үлкен қомақты қаражатты талап етеді. Ұялы байланыс пен интернеттің болмауы жастардың ауылда тұрақтап қалуына кері әсерін тигізіп жатыр. Келеңсіздік жалғаса берсе, елді мекендердің ертеңі бұлыңғыр болып кете ме деп алаңдайды тұрғындар. Еркен Асмадияр, Болат Жарылғасов, Елдар Аюпов, Хабар 24, Батыс Қазақстан облысы. Павлодар облысының қарттары компьютердің қыр-сырын меңгермек. Олар үшін арнайы курстар ұйымдастырылуда. Аға буын өкілдерін студенттер қауымы қамқорлыққа алды. Олар қарияларға гаджеттермен жұмыс істеуді үйретеді. Қазіргі уақытта бірнеше топ жасақталып үлгерген. Қарттар смартфон мен ғаламтордың бар мүмкіндігін пайдалана білу керек. Әсіресе интернеттегі алаяқтардың ауына түспеу үшін сауаттылық қажет. Осыны мақсат еткен студенттер тегін курстар туралы хабарлама таратып, топ жинаған. Жастар бір емес, үш топ жасақтады. Себебі компьютерлік сауаттылығын көтергісі келетіндер көп. Сейчас очень часто могут пользоваться чужими изображениями, берут картинку из Гугла или Яндекса. Қарттар өздерін партаға алғаш рет отырған оқушы ретінде сезінді. Мазалаған сұрақтарын қойып, сабақта белсенділік танытуда. Я убрал опять не ту кнопку, у меня другие кнопки. Зейнеткер Наталья Александровна үлгілі шәкірттердің бірі. Заман көршінен қалғысы келмейтін ол қолайлы платформалармен жұмыс істеп, интернетте сауда саттық жүргізуді үйренбек ниетте. Электронды үкіметтің де игілігін көргісі келеді. По поводу эффекта сказать трудно. Курстардың тиімділігі болады деп ойлаймын. Біздің топтағы адамдардың деңгейлері әртүрлі. Бірі компьютердің құлағында ойнаса, екіншілері компьютермен хатта жаза алмайды. Курс ашу бастамасын жергілікті студенттер жандандырған. Олар бұған дейін қарттардың қатысуымен өткен түрлі жобаларды жүзеге асырған. Тәжірибе болғандықтан компьютерлік сауаттылық сабақтарын жүргізуді қолға алған. Идея қолдау тапқан соң жастар іске кірісті. Жұмыс кестесін құрып, тыңдаушыларды жинап алды. Егде жастағы тұлғаларымызды, яғни үлкен 40 жастан 80 жасқа дейінгі үйрету болып саналды. Қазіргі мобильді қосымшалар көп, ЕГО, әлеуметтік желілер бар. Ол кісілердің білімдерін арттыру, сондай ақ заманға сай біздің тұлға болуына қалыптастыру. Үш топ жиналды. Біздегі төртінші топқа да толтыру болуда. Себебі адамдар звондап жатқан кезде бізді жазыңызшы, біз қалып қойғымыз келмейді, үйренгіміз келеді, өте қуаныштымыз. Бұл біз үшін үлкен жетістік деп ойлаймын, біздің студенттер үшін. Ұйымдастырушылардың айтуынша, қоңырау шалып, курсқа жазылғысы келетіндер саны күн сайын артуда. Олардың барлығын қамту мақсатында арнайы әдістеме жасалуда. Мақсат – қарттарды ғаламтордың белсенді қолданушысына айналдыру. Ақмарал Есімханова, Самат Оспанов және Жеңіс Темірболат, Хабар 24, Павлодар.
Костанай облысындағы 477 мектептің барлығы ішкі жылы әжетханамен қамтамасыз етілген. Облыстық білім басқармасының берген мәліметі осындай. Алайда ауылдық мектептердің кейбірінде оның аты болғанымен заты жоқ. Яғни ішкі әжетхана жұмыс істемейді. Мысалы, Сарыгөл ауданындағы Соналы орта мектебінің оқушылары әлі күнге дейін дірдектеп далаға шығуға мәжбүр. Мынау маусым айының орта кезінде түсірілген бейнекадрлар. Сарыкөл ауданындағы Соналы ауылының тұрғындары жергілікті мектепке су өткізілмегендігін, балалар даладағы дәретханаға баруға мәжбүр екендігін айтып, шағымданған еді. Особенно зимнее время. Қиын әсіресе қыс мезгілі. Белуардан қар басқан кезде балалар омбылап жүргені. Араға 4 ай салып, жағдайды білу үшін Соналы ауылына қайтадан ат басын тіредік. Жаздың басында келгенімізде жергілікті ауыл әкімі Соналы негізгі мектебінде осы оқу жылы басталғанға дейін су өткіземіз деп уәде еткен еді. Алайда бүгін білгенімізді кеше ғана мұнда су кіргізілген, ал балалар әлі күнге даладағы дәретханаға барып жүр. Су келіп тұр, е? Мектеп директоры Балдырған Халықованың қуанышында шек жоқ. Ұзақ жылдар күткен судың ішке кіргізілгеніне риза. Демеушілер көмектесіпті. Орталық колонкадан құбыр тартып, ішкі жалғау жұмыстарына барлығы 2 миллион 100 мың теңге жұмсалған. Бірақ неге екені белгісіз, әжетханаға су жетпей қалған. Оның себебін директор былай деп түсіндірді. Резетка керек болған. Сосын барып істепті, істейді, мен әдейі, ана канализация істелінбегесін әлі тұра тұрыңыздар дегенде. Бұл енді ескі канализация болғандықтан, міне, соны тазарту жұмыстарын әлгі жүргіземіз, содан кейін ғана бұған су келетін ау, неге, унитазға. Балалар қажетін өтейтін мектеп ішіндегі жалғыз орын тар, ескі кендігі көрініп тұр. Өткен ғасырдан келе жатқан кәрі желісінің де әбден тозғы жеткендігі хақ. Сондықтан тек тазартумен шектеледі дегенге сену қиын. Приточный пол ғой, солардың бәрін ашу керек, тұрып өтетін жерлердің бәрінде. Оны қарау керек, мүмкін тұрып жарылып қалды ма, кім біледі. Онда ауыстырамыз жарылып қалса. Соны бәріміз істейміз, қалай спонсор табамыз. Тағы да жігіттерді нетеміз. Ноябрьдің басына дейін жұмыс боламыз. Уәде беремін. Жалпы Қостанай өңірінде 477 мектеп бар. Облыстық білім басқармасындағылардың айтуынша, мектептердің барлығында балалар үшін санитарлық гигиеналық жағдай жасалған. Ол үшін бюджеттен 54 миллион теңгеден астам қаржы бөлініпті. Сонда кімнің есебінен шикілік шығып тұрғандығын түсінбедік. Аудан білім бөлімдеріне сүйенсек, солардың құжаттарымен бізде жаңағы туалеттер бәрі ішке кірілді деп ақпарат беруде. Және де олар қолданыста деп айтылуда. Әжетхана негізі іште, бірақ та ол қолданыста болмауы мүмкін. Бұл сұрақты біз қазір сол жаңағы Сарыкөл ауданының білім бөлімісіне шығамыз, қазір бұл сұрақты шешеміз. Қазір Соналы қазақ мектебінде шағын орталығымен қоса есептегенде 55 бала білім тәрбие алып жатыр. Әкім уәдесінде тұрса, биыл қыста олар дірдектеп далаға жүгірмейді деп сенейік. Мағауия Қалиев, Сергей Трахтенберг, Қостанай облысы, Хабар 24. Өскеменде психотроптық зат сатқан ер адам ұсталды. Ал Алматы облысында елге атқан күдікті қолға түсті. Соңғы тәулікте елде болған осы және өзге де оқыс оқиғалар тізбегі келесі топтамада. Өскеменде көшеде психотроптық зат сатқан ер адам ұсталды. Тәртіп сақшылары тінту кезінде күдіктіден 41 түйіншекті тапты. Тәркіленген синтетиканың салмағы 23 грамды құрайды. Жеңіл пайда табуды көздеген ол павлодардан келгенін мойындады. Өскеменде пәтер жалдап тұрған. Елткіш заттарды сатып алушылармен алдын ала сөз байласып, оларды қалау аумағында жасырып кетіп отырған. Қазір осы дерек бойынша іс қозғалды. Алматы облысында полицейлер елік атқан 39 жастағы ер адамның қолына кісен салды. Іле ауданы Ынтымақ ауылының маңында заңсыз аңшылық құрған күдікті Ресей азаматы болып шықты. Ол Сібір елігінің екі арқарын атып, мемлекетке 2 миллион 83 мың теңге залал келтірді. Атылған дала жануарлары мен аңшы мылтығы заттай айғақ ретінде тәркіленді. Сот оны қауіпсіздігі төмен түзеу мекемесіне 1 жыл 6 ай мерзімге қамауға үкім шығарды. Жалпы жыл басынан бері аймақта браконьерлердің жолын кесу бойынша 132 қылмыстық іс қозғалған. Қызылордада мас күйінде көлік тізгіндеген ер адам полициядан қашып құтылмақ болды. Жол ережелерін өрескелі бұзғаны жеңіл көлік құқық қорғаушылардың назарына түскен. Тоқтатуға әрекет жасағанымен күдікті жылдамдықты асырып бой тасалауға тырысқан. Патрульдік машина алдын бөгеген соң ғана
жол жегіне тоқтады. Тексеру кезінде 28 жастағы жігітте жүргізуші куәлігінің жоқтығы, әрі алкогольдік ішімдік ішкені анықталды. Ол бұған дейін заң бұзған үшін өмір бойы көлік жүргізу құқығынан айырылған. Бір жыл өтпестен қайта солған азамат абақтыға қамалды. Шығыс Қазақстан облысындағы Үржар ауданында түн ішінде екі қабатты баспананың шатыры отқа оранды. Абырой болғанда зардап шеккендер жоқ. Құтқарушылар тұрғындарды сыртқа шығарған. Ғимараттың аумағы 225 шаршы метр төбесі өртеліп кетті. Алдын ала болжам бойынша жылыту пешін қолдану кезінде өрт қауіпсіздігі ескерілмеген. Елде өткен тәулікте коронавирустан 25, пневмониядан 11 адам көз жұмды. Ал 1499 адам індет ілмегінелінді. Басым бөлігі Нұрсұлтан қаласында. Бас шаһарда бір күн ішінде 271 жағдай расталды. Алматыда 238, Павлодар облысында 155, солтүстік Қазақстанда 122 дерек тіркелді. Ал пандемия басталғалы бері сырқаттанғандардың жалпы саны 907 мыңнан асты. Соның 54 мыңға жуығы қазіргі таңда ем қабылдап жатыр. Дәрігерлердің хабарлауынша 200-ге тарта науқастың жағдайы аса ауыр, 128 науқас өкпені жасанды желдету аппаратына қосылған. Осы қауіпті кеселге қарсы вакцинаны елде 6 миллион 900 мыңнан аса адам толықтай алған, ал 7 миллион 884 мың 798 адам бірінші дозасын салдырды. Әзірге айтарымыз осы, басты ақпарат арна қосылу болсын.